Бір қатты бақытты болған сәтіңіз есіңізде ме? Қуанғаннан жылағыңыз келген тіпті. Әрине есімде. Қатты бақытты болған сәтім ол алғашқы міне ұлымның дүниеге келгендігі. Таңғы сағат 4-5-тің кезінде дүниеге келді. Сол кезде мен сыртта роддомның алдында болдым и сол жерде айтты, балаңыз дүниеге келді деп. Сол кезде бір қатты қуандым. Қуанғанымнан таң атпай енді не істерімді білмей машинада тыпыршып бір шығам, бір кірем. Кімге звондайын, біреуге звондайын десем, таңғы сағат 4 болып тұр. Сөйтіп сонда да звондап жақындарыма жаңағы сүйінші сұрадым. Сосын енді қатты қуанып не істерімді білмей бір абдырап қалған кезім болатын, таң атпай. Біресе кірем машинаға, біресе шығам, сөйтіп бір қатты қуанған кезім осы ұлымның дүниеге келген кезі. Екіншісі дәл солай қызымның дүниеге келгенде қатты қуандым. Ол кезде қуанышымды айтып жеткізе алмаймын. Енді бірінші ұлым болды, одан кейін қызым болғанда да өте бір қуанып, барлығынан сүйінші сұрап, сол кездер балаларымның дүниеге келгені өте бір қатты әсер еткен, қуаныш сыйлаған кездер болды. Ал ұл баланың әкесі болу мен қыз баланың әкесі болуның айырмашылығы бар ма? Әрине бар. Бірінші ұл балам дүниеге келген кезде оны бір өзіңмен бірге алып жүріп, ұлдар сияқты ойнап, алысып, жылысып ойнайды екенсің. Ал қыз бала дүниеге келген кезде қыз бала деген майысып, қарап өзіңе сөйтіп тұрады екен, өте бір нәзіктікті білдіреді екен. Оған амал жоқ, дәл солай қыз балаға өте бір нәзік мейіріммен солай қарайды екенбіз. Маған басында бір түрлі болды. Әбден ұл балаға алысып, жылысып, түртіп үйреніп қалғанбыз. Ал анау қыз бала деген ол енді өте бір ерекше, басқаша екен.